Дәріс үшінші, механикалық процестер сақтау. Бірінші сұрақ, сақтаудың міндеті, тәсілдері мен түрлері. Үшінші сұрақ, сақтаудың физико-механикалық негіздері. Сақтау теориясының негізі, сақтауға кететін энергия шығар. Үшінші, сақтағыштардың жұмыс істеу принципі және конструкциялар. Төртінші, кесу процесі негізгі заңдылықтары. Механикалық күштердің әсерімен қатты денелерді бөлу сақтау деп аталады. Сақтау процесінің материалдың көлемі сақталады. Оның бөліктер саны және қоршаған ортамен жанасу беті көбейеді. Сақтау процесі спирт, шарап, сыра, крахмал, сірне, қызылша, қант, ет, ұн, консерв және тағы басқа өнеркәсіптерде кеңінен қолданады. Сақталған материалдар экстракциялы жуымен өндеу және тағы басқа процестердің өтуін тездетеді және заттардың жуудың шығындарын азайтады. Егер сақтау кезінде бөлшектерге белгілі бір пішінді беру қажет болмаса, онда бұл процесс сақтау. Ал егер сақтаумен бірге бөлшектерге белгілі бір пішін берілсе, онда процесс кесу деп аталады. Сақтау қолданатын күштердің түріне байланысты қысу, шағу, сындыру, үйкеу және айыру тәсілдерімен іске асырылады. Іс жүзінде әртүрлі күштер бір мезгілде қолданылады. Мысалы, қысу және соққылау, соққылау және үйкеу және тағы басқа. Бөлшектердің өлшеміне және материалдың механикалық қасиетіне байланысты сақтау тәсілін таңдау болады. Сақтаудың тиімділігі сақтау дәрежесімен анықталады. Сақтау дәрежесі материал бөлшектерін сақтауға дейінгі және сақтаудан кейінгі өлшемдерінің қатынасына тең. Мысалы, шар тәрізді бөлшектер үшін диаметр, куб тәрізді бөлшектер үшін қабықлар мен ұзындығы. Егер бөлшектердің пішіні диаметр дұрыс болмаса, онда орташа геометриялық өлшем алынады. Сонымен сақтау дәрежесі сақтау кезіндегі материал бөлшегінің өлшемі қанша есе азайғанын көрсетеді. Сақтағыштар мен диірмендердің өнімділігі және энергия шығындары сақтау дәрежесіне байланысты болады. Сақталатын және сақталған материалдың ең ірі бөлшектерінің өлшемдеріне байланысты сақтаудың түрлері мынадай болады. Ірі сақтау, орташа сақтау, майда сақтау, жұқа сақтау және коллоид сақтау. Ірі орташа майда сақтайтын машиналарды шартты түрде сақтағыштар, ал жұқа және аса майда бұтақтайтын машиналарды диірмендер деп бөледі. Сақтау процесі материал бөлшектерінің арасындағы ілінісу күшін жеңетін сыртқы күштерінің әсерінен іске асырылады. Бұл кезде белгілі бір жұмыс атқарылады. Сақтау теориясындағы ең негізгі проблемалардың бірі осы атқарылатын жұмыстың шамасын анықтау. Сақтауға жұмсалатын жұмыс мына шамалардан құралады. Материалдың сақталатын бөлшектердің көлемдік деформациясына жұмсалған жұмыс, екінші бөлшектердің өлшемі кішірейе салдарынан пайда болатын және беттерді құруға жұмсалған жұмыс, үшінші сақтау машиналар жұмыс істеу нәтижесінде пайда болатын және қоршаған ортаға пайдасыз шығындалатын жылуға жұмсалған жұмыс. Мұндағы алғашқы екеуі сақтаудың пайдалы жұмсалатын жұмыс болып табылады. Сақталатын бөлшек көлем серпін деформацияға жұмсалған жұмыс көлеміне өзгеріне пропорционал. Ал жаңа беттің пайда болуына жұмсалған жұмыс оның өзгеріне пропорционал. Сақтауға жұмсалған сырт күштердің толық жұмысы ревендер теңдігімен өлшенеді. Материалдарды аз мәндерінде сақтағанда жаңа беттер пайда болуға жұмсалған жұмыстан аз болуына байланысты оны есепке алмауға болады. Сонымен бірге бөлшектің көлемін өзгеру оның алғашқы көлеміне пропорционал, көлем бөлшектің үшінші дәрежесіне пропорционал екендігін есепке алуға болады.